Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге Жеге KZ. Достар, бүгін Free Fire ойнайтын боламыз. Футболды ойнадық. Ха, бізге не жетпей тұр дейсіңдер. Ертең көреміз. Free Fire енді қызық. Ойнап көрсеңіздер болады енді. Ал біз жат ойнаймыз. Мә. Бай, учумата ойнайық. Учуматадан мықтылар да бар. Боттар бар. Сосын, достар, каналға тіркеліп, лайкты басып тастаңдар, подписчиктер. Подписчиктер, сенде де басып тастаң. Достар, кеттік ар жаққа. Анау мына жаққа лақтырды. О, басқа бер. Оттым, достар. Көрдіңдер ма, достар, осындай екен ғой. Осындай болып ойнау керек. Өйстіп учуматадан ойнау керек басқа беріп. Достар, тыныш. О, қорқып қойды мен. Мә! Мына мықты ғой кәдімгідей. Өзі бот сияқты екен. Как көрсетеді алдымен. Траба. Қат, сосын мына болды. Сосын қас болды. О! Басқа бердік. Не бәле, ана мен келем деп алып күтіп отыр екен ғой мені. Достар, 2-1 болдық. Ой, достар. 2-1. 2-1. 2-1. Ау, анау әлі. Қане? О, бас. Ау. О! Басып бердік, басып бердік. М? Иә. Достар, басқа бердік, бас. Ю, бас. Мә, мынандай ал. Да. Ана ештеңе болған жоқ. Иә. Граната. Маған да тиді. Ка. Мына, достар, мынау қатып тұр өтірік қой. Мына өтіріктен қатып тұрған отқа мынау. Ар жаққа лақтырды. Шүкір. Кетті. Жоқ. О, тағы кетті. Так, 72 бір. Оттық 80. Бол, топыр алдық. Давай.